şedetti balapan der. Kuday balapan der, sohbetsin ay. Yerek şedetti ya. Negizi, rahmet aytkım gelip otur. Guka Dance, Bi Ensemble ne? Jane osunday, keremet ballardı. Jas öspirimderdi, ülken azamattardı. Kadimgi biyge bağılıp üretip jürgen. Erekşe janağa bi ürmesi. Bayqap koyunuzlar, tağı da qaytalap aytam. Guka Dance. Al biz bugünkü merekelik şıxarımızdı bastayıq. Сөйтіп, бүгін тек қана білім күні ғана емес, бүгін тағы да туған күн, ерекше туған күн. Кімнің туған күні десеңіздер, біздің Breezy Band-тегі солистіміз Қажы Мұқанның туған күні. Туған күні менің, туған күні. Туған күнім менің, туған күнім менің, туған күнім менің, туған күнім менің. Туған күнім құтты болсын, Қажы Мұқан, саған барлық жақсылықты тілейміз, деніңіз сау болсын, өнерде барлық биіктерге жете бер. Кенже, бізге әкелесің. Енді бүгін бека жоқ, ол сезіліп жатыр. Не әкелсең де бізге әкелесің, есіңде болсын. Сөйтіп, мына жерде бұл сыйлық Қажы Мұқанға, бірақ ерекше оқып беріңізші деп өтінді хат иесі. Құрметті менің жаным, бүгін сенің туған күнің. 30 жас құтты болсын дейді. Саған шығармашылық табыс, қажымас қайрат. Отбасымызға бақ береке, әрине ден саулық. Шахкер Мырза, сіздерге де рахмет. Хат иесі, сенің махаббатың, Қажы Мұқан, өзі біледі, мен сені жақсы көремін деп. Жүрекшенің ішіне жа әрпін жазып қойыпты. Ендіше, хатпен бірге туған күн иесіне осы тілектерді, сыйлықтарды табыстай. Қажы Мұқан, үйленбеген жігіт қой негізі, е? Сол айды. Қажы Мұқан үйленбеген, а, қызы ақылды екен өте, е? Қыздардың барлығына кәдімгідей ой сап қойды. Бұл жігіттің басы бос емес, қыздар, если что, деп. Жарайды, жарайсың. Бірақ ең бастысы, жалпы, 30 жас деген үлкен мәре, үлкен меже, сондықтан осы жасқа дейін жеткен жетістіктерің, жететін жетістіктерінің 1% ғана болсын. Қалған қызықтар мен табыстар, үлкен жеңістер алда күтіп тұр деп мен сенемін. Саған ең жақсысың, ең тәттісің, ең жұмысағын, ең мұқтысын тілеймін. Туған күнің құтты болсын тағы да. Иә, Камилаға бүгін рахмет, ортаға шығып отыр, өзінің кәдімгі тамағы қарлығып, даусы шықпай, 2-3 күнден бері шырпыр болып жүрсе де, бүгін енді мен шыдаймын, мен тырысамын деп шығып отыр, бір қошеметтен қояқшы, Камила. Бірақ енді тікелей эфирдің аты тікелей эфир, арасында жөтеліп қалса, кәдімгі даусы қарылып қалса, түсіністікпен қарайсыздар. Иә, бүгінгі мерекелік эфирді жібергім келген жоқ, өйткені біздің қатысушылар әбден дайындалды ғой, оның барлығын өз көзіммен көргім келді. Күні кеше де осы студияда еді, бірақ эфирге шыға алмады, тым даусы шықпағаннан кейін. Бірақ енді бүгін тырысамыз, дайынбыз ба? Ауыз әкел. Мен бірінші білім күнімен құттықтайын деп отырмын, және біздің нелерге әзіл ұстайшы, кәдімгідей образдар құсап тұрды, кәдімгідей. Мысалы, Әселден бастасам, Әсел бұзық қыз сияқты, кәдімгідей. Ерте сыныпта болады, ерте ерсек кеткен қызшы. Хит болады ғой, сол кезде қызға құсап тұр. Иә, 4-5 рет қалып кеткен. Ал Нұрсұлтан болса, кәдімгідей қыздардың жан досы ғой, қыздар жақсы көреді, қыздар мақтай береді, кәдімгідей. Форма кимейтін жігіт. Иә, форма жігіт, кәдімгідей. Ағынұр болса, мұғалім апайдың қызы сияқты. Оған мұғалімнің қыздары сияқты кәдімгі. Тоныш, тоныш, тәртіп болдыр. Маман келеді, маман келеді деп жүретін сияқты. Ақанай болса бұзық болған сияқты кәдімгі. Балалармен төбелес, батым, ренжімеші досым, балалықпен ғой деп. Камилаға қарасам, Камила жылап сияқты ғой. Ренжіп қала беретін бәріне. Мектепте сондай болды ма? Иә, Жаңылхан, Жаңылхан сәл Жаңнұр екеуі еркек сияқты күткен. Мен ойымша, кәдімгі ұлдармен көп араласатын сияқты Жаңылхан, иә? Жаңнұр кәдімгі пацан қыздар болады кәдімгі.
Айдана ма? Айдана вообще не пределах өзім өзі отырады, артта, ең артта отыратын қыздар бар ғой. Көрінбейді Тихона, иә. Мұғалім Данияр болса, ана красавчик жігіттер болады ғой. Анкета бірінші соған келе береді. Анкета деген бар еді ғой. Анкета бірінші толтырады. Еркелан болса умник та, бірақ тупой умник та. Өзі ашқи қап умник сияқты болып көрді. Мен өзімді айта кесем, мен бұзық болғам. Арай, арайшы. Ой, арай, кен өсекші болған сияқты ғой. Мектепте бәрі жамандап жүретін. Ал Айгерім болса мектепте әдемі болғанмын деп мектепте көрдік қой суретінді. Жігіт жүгірмесе, сен мектепте біраз жігітті жақсы көріп, бірақ қол қарамай қойған сияқты сен. Бірақ кім Нұрлан болса, қазір спорттық болған бой өзім бәрі қызбен вальс билейін десе қыз таппайтын сияқты ғой сол кезде. Мәтін, ой, мәтін десе өзі көрсете алмайтын анау апайдың артына кіре беретін. Апай, мен айтып жатырмын. Апай, мен айтып. Абылай болса, Абылай дейсің, мен ойымша бірінші қатарға отырғызып қоятын сияқты. Ол артқа қарай кете береді. Қыздардың қолын ұстап қалған кезде ше, сен қайда қашатын сияқтысың сол кезде. Мен ақеркеге айтып кеш, ақерке жан орыс класта оқиды ғой. Орыс класта оқитын қыз сияқты, кәдімгі Г класында ше, Г, В класында оқитын қыз сияқты. Мына Ерасыл енді, мына Ерасыл білмеймін енді. Ерасыл андай сияқты қыздардың бәрін қаратып қойды деп отыра берді. Мен емес, апай мен емес деп ше. Қаһарман кесек, қаһарман кәдімгі мектеп кезінде ше. Кәдімгідей, ой, түзу жүріп, тек қана былай айтып, бірақ арты деген бықсып жатқан сияқты. Кәдімгі, иә. Балназым тура қаһарманның қыз версиясы ғой тура. Екі бір-біріне сәйкес келіп, кімді айтып бар? Тағы. Ха, Бексұлтан ба? Бексұлтан активистер болады ғой. Өйткені любой жарыста қала бер. Любой жарыста, иә. Любой жарыста. Ана жігіт Сұлтанға қатысады, бірақ бірінші орын алмайтын ше. Үшінші орын алып қояды. Басын үшінші орын алып қояды. Өтешетін приз деп жүретін сияқты ғой кәдімгідей. Өзің неге сипаттамайсың? Мен өзім мына бұзық болдым мен. Анадай көрсетпесем де көріп қала береді едім. Көрсетпесем де көріп қалам. Келіп апай, апай, апай деп бір күні мынандай қызық болды, айта кетейін енді. Ол сөздің ұяты жоқ қой. Бір күні мектепте отырып бәріміз. Мен алдына отырғызып қойған. И мен қатты туалетке барғым келді дәшханаға. Апайдан ұяласың ол кезде. Қасымда бір қыз отты, енді есім айтпай қояйын. Сол кезде әрең сұранғанмын, сол кезде мә ұят болған сол кезде менде. Айтпай қояйын, біліп тұрған жартысыр. Жоқ, мен айта кетейінші. Бұзық болған мен. Негізі түріме қарап двойщик, бағана тройщик деп отырсыңдар. Мен сабақ жақсы оқығанмын, а такта химиядан бес шыққанмын мен, физикадан бес шыққанмын. Жоқ, бірақ қазақ жоқ, менің ойымша Сәкен андай ше, апай қайталап алайыншы деп ана қайтып отыра қалатындар сондай сасана. Мен даже кітаптың бетін оқымаған, тарих пәнінде мен жақсы айтады едім, апай айтып береді ғой мұғалім. Тура соны жаттап алмады, тура соны айтып беремін, и өзім ойынан ары қарай қос жүремін өтірікті. Қабанбай батырдың бонасыз деп, а апай өзі шатасып қалады сонда емеді. Енді мектепті шақты еске алып жатыр ғой, бірақ біз дегенменен өзіміздің қызметімізге көшейік. Өйткені жалғасып жатқан таныстықтар бар, және алғашқысы ортаға шығатындардың ол Ерке Бұлан. Келе ғой қошеметке. Ал Ерке Бұлан, қош келдің. Не деді сен жаңа ғана ақылды болып көрініп, бірақ кәдімгі сабақты жаман оқитын бала деді ма сен? Жоқ, ақылды болып көрінгенмен мен сабақты жақсы оқығанмын, қызыл оқығанмын. Сәкен сияқтылар көшеді мені негізі. Жоқ, қалжың ғой енді. Енді өз ойы, ол қандай қалжың ретінде айтып жатыр, қалжың ретінде түсіндім. Мен бірақ мына үміткерім жайлы айтқым келіп тұр. Сүйтші. Иә. Кеше кездесу болды. Үміткерім вообще қатты ұнады маған. Вообще конкретно күткен үміткерім осы болды. Не дейді Құдай? Абылайды мен араласам, постоянно жоғалып кетеді екен. Абылайды потеряли пацаны отыр, сен де кәдімгі кеттің. Кәдімгі Абылай жұқтырып жүргенсің ба бәрін? Енді сол кету үшін келді ғой бұл жаққа. Мәссаған, Сәкен қайда не үшін келгенін өзі ұмытып қалған сияқты. Бірақ енді жігітке ерекше ұнаған үміткерін ортаға шақырып алайық әуелі. Келіңіз Айжан. Қош келдіңіз Айжан, қалыңыз қалай? Көңіл күйіңіз қалай? Мерекеңіз құтты болсын. Рахмет, өте керемет. Мына жерде Ерке Бұлан ортаға шығып алып мақтанып жатыр, мен жақсы оқығам деп. Сіз қалай оқыдыңыз? Мен ба? Мен тіл жағынан өте жақсы оқыдым. Биология, география жағынан. Менде только математикамен, только 8-ші, 7-ші сыныптан бастап проблема болды. Жаңа ғана тригонометрия басталған кезде бітті дейсіз ғой мен үшін. Сол уақыттарда проблема бастады. А оған дейін бірыңғай беске оқыдым. Бірақ сол мектептік балалық шақты сағынасыз ба? Сағынамын.
Мен старшы болдым. А, сен старшы болдың ба? Мен соны жаңағына айтайын деп отырған, Майыржан жалпы кіріп келгенде бірден жаңағы амандасқанның өзі бір кәдімгі бүкіл класты басқаратын бір старшы болғаны көрініп ақ тұр. Бірақ жаңағы кездесу де қалай өтті? Старшы болғаны көрінді ме мінезіне? Иә. Қалай айтса болады? Өз-өзін жақсы ұстайды андайша. Ну, айтатын жерде өз ойын айтып қалады. Ой, кешіріңіз. Ал бірінші сабағымыз бітіп қалды, бірақ дегенменен бұл сабақтардың соңы емес. Келесі шағын жарнамадан кейін екінші сабағымызды бастаймыз және мына таныстық жалғасады. Алыстамаңыз. Еркебланның айтуынша дәл күткен қызы осы деп отыр. Жігіт қуанышты. Кездесулері жайлы баяндап береді дәл қазір бізге. Аха, кеше кездестік. Кешке қарай. Сол баяғы Абылай, Ақанай үшеміз. Үш дос дейсің ғой. Менің достарым ғой енді. Сөйтіп, төрт сіздер ғой айтпақшы. Бірақ бұл жол достарыма да ұнады. Жақсыңыз екен. А, достарың ұнады ма? Бұл жерде просто көлік болмады дейсің ғой. Иә. Жоқ, просто былай. Ну, үйінде қалай айтса болады, анасы көріпті, анасына ұнаппын. Ең бірінші сол өзім сондайларды ұнатамын да, үй жағы ата-анасы болады. Потом үйде үш бала екен. Үйдің үлкені болғаннан кейін, одан кейін екі інісі бар екен. И білгенім жігіттермен көп араласады екен да. Жігіттердің арасында өскен. Сол үшін еркектерді түсіну жағынан түсінігі мол. Ұлдардың арасында өскен деші құрсын. Ұлдардың арасында өскен деген ыңғайсыз естіледі. Түсінігі мол. Маған сол үшін біз тез сөйлесіп кеттік. Көрейік қалай тіл табысқандардың видеосы бар. Арманымның әппақ құсы ұрлығым қиялымды құшылым мен жалғадым түрлі түсті тағдырымды таңдадым сені жақсы көріп алдым махаббат ғашықтардың мерекесін тойладым ғашық болып қалғанымды ойладым мен осылай жүрегіңмен ойнадым сені жақсы көріп қалдым Сөйтіп? Сөйтіп, бізде көрінесі сол, қалай сол, видеоға қат мән бере алмадым мен. Білмеймін, только сөйлесе берің келдік болды видеоны. Қайтан Абылай түсіріп жүрді жанымызда. Солай ма? Енді сөйлесіп не білдіңдер, не түйдіңдер? Айтайын, бір түрлі кетті. Айжан, өзіңде қосылып отырсаң болады негізі әңгімеге? Мен ойлағаннан да өте ашық ерке болан. Бір-бірімізді тез тіл табысып, бірден түсініп кеттік. На одной волне, мне кажется. Яғни екеуің де бір ортақ тілде сөйлестің. Бірден бір-бірлеріңнің жан дүниелеріңді түсіндің. Ерке болғанның бір жақсы қасиеті, еркек адамға тән қасиеті, например. Бір нәрсе айта ма, я ма, я, жоқ па, жоқ. Бір сөз екен, да, мен маған еркектің бойында ең керемет қасиеттердің бірі осы қасиет. Дұрыс, сол сондайға көмектесем деді ме, көмектесетін міндетті тұрды. Өте молодец, былай сыйлап, жер шығарып салайын, үйіңе дейін апарып тастаймын, такси бар ма, келді ма деп, шақырайын ба, может деп. А біз құрбыларымызбен қайтып кеттік та. Жоқ, өзім апарып тастаймын деп. Қамқор, дұрыс, екі сөйлемейді ешқашан. Мен осы еркебұланның бойындағы сыйлайтын қасиеттерімнің бірі де сол. Сөз берді ме, міндетті түрде орындайды. Яғни қалай болса да, дүние күйіп кетсе де, ол міндетті түрде айтқан сөзін орындайды. Соңына дейін, иә? Еркебұлан. Неге күлдің? Неге күліп отырсың? Жоқ. Қалай айтса болады? Ну, енді көп жатты білдім қыздан. Мысалы, психологиялық кеше айтып кетті ғой. Көбінде қатты, бос уақытында көбінде жаңдай. Даже әннен қарағанда кітап оқыған жақсы көреді екен да. Қандай кітаптар? Психологиялық. Сүйіктісі қандай? Осы кезде оқып отқаным, «Ты сама себе психолог», оның алдында ең бірінші бастағаным Лапковскийдің, Михаил Лапковскийдің «Хочу и буду», «Поступай как мужчина, думай как женщина» деген сияқты. Еркектер мен әйелдердің психологиясының айырмашылығы. Осы кітаптардың кәдеге жараған пайдалы кеңестер таптыңыз? Луиза Хейдің кітаптары өте жақсы. Мен мамамды тоже жақсы көреді. Луиза Хей, мама екеуміздің
сүйікті авторымыз. Және өмірде практикада кәдімгідей көмектесе ме бұл? Көмектеседі. Көмектеседі. Мм, керемет. Оқы сондықтан. Сол мен де ойлаймын, сол көмектесіп жатыр деп, потому что сол менмен сөйлескеннің өзі қан қалай айтса болады? Мотивация. Бір ерекше әсер қалдырды. Иә, ерекше ну, қалай айтсам, мен айтқан сөзді сразу түсінеді. И оның айтқан сөзін мен сразу. Жігіттің басы айналып отыр. Жарайды, біз қатысушыларға берейік әсер. Мен ерке ұланға айтқым келеді, ана законопослушный гражданинді көре бермей жақсы кітаптар оқыған, міне үйреніп, еще өзінің бір жақсы бір кітабы бар еді, күшті қылып айтады. Соны айтшы, қандай кітап оқыдың дедің соңы? Ол кино көрдім деді. Жоқ, бір кітабы да бар еді ғой еще. Айтты ғой? Қандай кітап, сен кітап оқисың ба не? Жоқ, оқымайды ма? А, айтпақшы, мен орысша бір кітап оқ. О, ол деген бір керемет әңгіме ғой. Маған өткен жолы Айжан Ерке Бұлан келіп айтады. Өткен енді біз эфирден кейін кәдімгі мына жерде әңгімелер жүргіземіз. Жаңағы эфир мәдениеті жайлы. Сонда енді мен бір сөздер айтқаннан кейін келіп айтып жатыр ғой, жаңағы сіз әсер еттіңіз. Жаңағы бір орысша бір кітап бастадым дейді, орыс тілде. Ол қандай кітап десем, Пушкин деген кітап бастадым дейді. Ол Пушкин деген кітапты кім жазыпты десем, Толстой жазыпты дейді. Сөйтіп, солай Толстой жазған Пушкин деген кітапты көргендеріңіз болса, міне Ерке Бұлан оқып атыр сол кітап. Сөйтіп, оқып түсініп атсың ба десем, жоқ түсініп атқан жоқ, бірақ оқиын, оқығанға сөйтіп жаттығам дейді де, дұрыс, сөйтіп кәдімгідей үйреніп кетесін деп отырмын мен. Е, бұл талпыныс қой, не күліп дұрыс қой, е. Талпынып жатқан баланың жаңағы қанатынан қағуға болмайды. Жарайды, енді біздің бірінші бүгінгі пәніміз қазақ тілі пәні. Жаңағы бәрі мақтанып жатыр, мен мектепте жақсы оқығам, жақсы оқығам деп. Қазір енді тексереміз қаншалықты мектепте жақсы оқығандығын. Енді Ерке Бұлан өзің айттың ғой, жақсы оқыдым деп. Айжан да айтып жатыр, мен гуманитарлық пәндерді жақсы көретін едім деп. Бүкіл қатысушыларға тиесілі, егер жауаптарын білсеңдер, көздеріңді кәдімгі ашып, қолдарыңды көтеріп, жауап беремін деп көрсетіңдер. Қазақ тілінен 10 сұрақ дайындадық. Кім жауап береді екен? Ал, сынақ, кеттік. Қазақ тілі. Кірме сөздер дегеніміз не? Шетелден кірген сөздер, кірме сөздер мысалы. Басқа тілден енген сөздер. Я, қошемет деп қойсақ болады. Ал, енді ең қарапайым сұрақ менің ойымша. Тіл дыбыстары нешеге бөлінеді? Үшеу. Сәкен? Үшеу. Қандай? Жуан, жіңішке, қатан. Жуан, жіңішке, қатан. Және қатан. Ұян или қатан. Ұяң или қатан? Соны мен? Үшеу. Аха, кім біледі тағы да, арай? Қатан, жіңішке, ұяң. Қатан, жіңішке, ұяң. Аха. Лара? Дауысты, дауыссыз. Тіл қатысына байланысты қатан, ұяң, үнді. Дұрыс. Тіл дыбыстары әуелі дауысты, дауыссыз болып бөлінеді. Содан кейін дауыстылар мен дауыссыздар өз ара бөлініп кетеді, бірақ тіл дыбыстары екке бөлінеді. Дауысты дыбыс және дауыссыз дыбыстар. Жарайды, ары қарай. Еліктеуіш. Еліктеуіш сөз. Жауап бересіз бе? Тайти, жұрнақтар арқылы жасалатын сөз ма? Жоқ. Тайти. Ол теңеу. Еліктеуіш. Еліктеуіш. Еліктеп тұрады. Ой, еліктеуіш бұл кәдімгі қазақ тілінің ең бірінші сабақтарының бірі ғой. Еліктеуіш. Бірде бір қатысушы жоқ па білетін? Еліктеуіш сөз деген не ма? Еліктеуіш сөз. Мысал келтіретін болсақ, не ғой? Жалғаулар. Дау, деу, тау, теу деген жалғаулар мысалға. Қаралғау деген сияқты. Не? Еліктеуіш. Жақмұртай. Қалай? Мысалы, есік тарс етіп жабылды дейміз. Тарс. Гүлдір гүлдір күснетіп дейді мысалы ақтан берді. Еліктеуіш қайда бұл жерде? Тарс. Гүлдір гүлдір. Яғни табиғи құбылыстарды, жан-жануарларда болатын әр алуан дыбыстарды сипаттайтын соған еліктеп құрылған сөздер, мысалы салдыр гүлдір тарс етіп жабылды, гүлдір гүлдір күснетіп тарс тұрс деген сөздер. Еліктеуіш мәссаған, білмейсіңдер, е? Жарайды, Ерке Бұлан, кезекті сұраққа жауап беремін деген сенімің бар ма? Сен жақсы оқыдың ғой қазақ. Ну мен жақсы оқыдым, бірақ қазақ тілді қатын етпедім. Ой, қой, мынаны білмесең, онда қазақ тілін білмейсің. Қазақ тілінде қанша септік бар? Кеттік. Жет септік. Атау септік, ілік септік. Барыс. Табыс. Табыс, потом. Жатыс. Шығыс, көмектес, потом. Жатыс, шығыс, көмектес.
Толығымен айтып бере аламыз ба? Қазір апа ірімшік берші, тез жеп шығып кетейін дегенді апа. Дұрыс. Апа ірімшік берші, тез жеп. Ірімшік әлексептік берші, батыс. Тез. Тез табыс. Аха. Жеп. Жеп жатыс. Аха. Шығып шығыс кетейін көмектес. Ой жарайсың. Жауап бере алды. Ол жоқ, осын жатта қалған. Қиындау бір сөзін табайыншы. Аха. Жылдам сөзінің антонимі. Баяу. Жылдам сөзінің антонимі. Баяу. Баяу. Антонимі. Баяу, дұрыс, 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 баяу, дұрыс. Лара. Жылдам сөзінің антонимі баяу, дұрыс. Дұрыс, керемет. Иә, білем, білем, Сәкен айтты, бірақ Сәкен айтса да дұрыс емес айтып жатқандай түр білдіргім келіп жатыр да. Көзді ашып жұмғанша тұрақты сөз тіркесінің мағынасы қандай? Лезде. Иә, амади. Тез лезде деген мағына. Дұрыс, иә, Айжан да жауап берді. Қошемет деп қояйық. Одағай дегеніміз не? Одағай. Одағай қаратпа сөздер ма? Қаратпа деген бөлек сөз. Қаратпа сөздер деген қалай? Одағай. Айта ғой, иә. Ақнұр. Одағай деген опырмай ай, ай деген сөздер ғой, иә? Пай-пай деген. Пай-пай, спақшы. Керемет, жай, керемет. Міне, Ақнұр өзін көрсетіп қалды. Сұрақтарды жалғастыра берем бе, жоқ әлде қиналып кеттің ба? Жалғастыра бер. Қиналып кеттік? Әсел бұл жерде мүлдем қол көтерген жоқ. Неге, Әсел? А? Енді Әсел түсінге болады. Мақалды жалғастыр саған, Мадина. О, мақал. Ақыл тозбайтын тон. Түф, Мадина, ақыл тозбайтын тон. Кен. Құрастыру. Қалай, Айжан? Кен. Білім таусылмайтын кен. Жарайсыз, керемет. Және ең соңғы сұрақ ең қиын, бірақ ең қиын болғанымен ең оңайда. Енді білмеймін, егер жауаптарын білсем, бірден жауап беруге болады. Мен айтып қойдым, кемеде. Тавтология кетті ме қазір? Ең қиын сұрақ, таңсық жалғаса ма? Ойланай. Жоқ, жалғаса дайын. Керемет, ендеше таңсықтарың әдемі өтіпті, келесі кездескенше шығарып салайық.